Талдықорғанда 16 жыл пәтер кезегінде тұрып, жақында ғана әкімдіктен коттедж алған 8 баланың анасы аштық жариялауға бел буыпты. Айнагүл Тоқманбетова Алматы облысы әкімдігін 15 күн бұрын сапасыз баспана берді деп сынғалып отыр. Ананың аш айғайы мен әкімдіктің пікірін Самал Ғабышева біліп қайтты. Сөйлессеңіз, жүріңіз сөйлесе. Мен сізді бүйтіп бұзғызып қоймаймын қазір. Полиция шақыртамды алып кетем. Мейлі алып кетіңіз. Все, шақырды полиция. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев аштық жариялаймын деген көп балалы ананы сабырға шақырып, мәселесін сабырмен қарауды ұсынды. Бірақ ашуға булыққанына сыбайласықпен күресетін департамент қызметкерлері мен прокурорлардың келуін талап етіп біраз тұрды. Соңында әкімдік ғимаратына кіріп ашуының себебін түсіндірді. Айнагүл Тоқпанбетованың жақындалған коттеджі осы. Сырт көзге баспана әдемі көрінгенмен ішкі жобасы өте нашар деп ашулы. 90 шаршы метр деген аты болмаса, ас бөлмесі даңғарадай, жатын бөлмелері қуықтай дейді ол. Сыртқы мүнкені де түсіп жатқанын айтады. Сегіз баланың анасы жылыту маусым басталса да, үйінің әлі жылу жүйесіне де қосылмағанына наразы. Бірақ бұл мәселені шенеуніктер бірден шешіп, көп балалы ананың үйі ертең жылуға қосылады деп уәде берді. Айқайласам, шуласам, үкімет бізге қарсы тұрмайды, біздің айтқанымызды істей салады деп. Үй бермей қойсақ, үй бермедің дейді. Үй берсек, өздеріңіз көріп тұрсыздарымыз. Талдықорған қаласының әкімі кейбір көп балалы аналарға өз ренжісін осылай білдірді. Ал бұл коттеджден бас тартқысы келген Айнагүл Тоқпанбетоваға әкімдік басқа үй берілмейтінін кесіп айтты. Үйдегі ақаудың бәрі жөнделеді деді шенеуніктер. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.